Елімізде COVID-19-бен ауырғандардың саны 300-ге жуықтады. Дәлірек айтсақ, 294 адамнан аты жаман ауру анықталған. Осылайша, Нұр-Султан қаласында 167 жағдай тіркелсе, Алматы қаласында 73, Шымкент қаласында 2, қауіпті індет өңірлерде өршіп барады. Атырау облысында 12 адам жұқтырса, Қарағанды облысында 7 болды. Ал Ақмола облысында 9-ға жетті. Алматы облысында да 7. Жамбыл облысында 3, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан және Батыс Қазақстан облыстарында 2-ден тіркелді. Маңғыстау, Павлодар мен Солтүстік Қазақстан облысында коронавирус жұқтырғандар 1-1-ден. Әлем дәуіреге салған тәж-тажалдан 20 адам жазылып шыққан. Нұр-Сұлтанда 13 болса, Алматы қаласында 7 азамат аурудан айықты. Өкінішке орай коронавирус бір адамның өмірін жалмаған еді.